Парижде әйгілі Нотр-Дам-де-Париж шіркеуінің алаңы алапат өрттен кейін қайта ашылды. Бұл туралы қала мэрі өзің твиттердегі парақшасында хабарлады. Енді шахар тұрғындар мені келген қонақтар шіркеудің әсемдігін қайта тамашылай алады. Естеріңізге салайық, өткен жылдың сәуірінде 850 жылдық тарихы бар ғимаратта алапат өрт шығып, едәуір зақымданған болатын. Ел президенті Эммануэль Макрон ғимарат 5 жылдың ішінде толық қалпына келетті уәде еткен еді. Пандемия кесірінен жөнді жұмыстары бәсеңдегенмен жергілікті билік әзірге шіркеудің алаңын ашуды жөн көрді. Қобалжып тұрмын, осы сәтті көп күттік, үміттің оты жағылды десем болады. Шіркеу алаңының ашылғанына өте қуаныштымын.